саламатсыздар ма құрметті көрермендер үште елуінші есеп жетінші сынып алгебра тамыра баспасы сызықтық функциялар берілген сызықтық функцияның графигіне параллель болатын тура пропорционалдықтың теңдеуін жазыңдар делінген жазып көрейік біріншісі және оқулықта мынандай анықтама берілген егер сызықтық функциялардың бұрыштық коэффициенттері тең болса ондай түзулер параллель болады делінген бұрыштық коэффициент дегеніміз x-тің алдында тұрған сандар. Мұнда x-тің алдында минус 5 тұр, демек, y-тің минус 5x қосу жеті функциясына параллел болады. Екіншісінде y-тің 2-ден 1x болады. x-тің алдында коэффициенттер тең болу керек. Үшіншісінде y 3x параллел болады y-тен қосу x қосып 5-ке 4-нісінде y-тен 0,5x тура пропорционалтын графиға берілген y-тен минус 0,5x минус 4 сызықтық функциясының графиғыне параллель болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау ағыңыздар.